Бүгін Шавкат Мирзиёевтің Қазақстанға ресми сапары аясында Қазақстан-Өзбекстан бизнес-форумы бастау алды. B2B форматындағы кездесуге қос мемлекеттің жеңіл өнеркәсіп, азық-түлік, машина жасау, электрлі техника, химия, фармацевтика, құрылыс материалдары, тау-кен және мұнай-газ өнеркәсібі саласындағы компания өкілдері қатысып отыр. Алқалы жиын көршілес елдердің экономикалық қарым-қатынасын дамытуға қалай ықпал етеді? Бұл сауалға әріптесім Дариға Ташенова тікелей эфирде жауап беруге дайын. Дариға, қайырлы күн. Бизнес форумның барысы жайында баяндасаңыз. Рахмет, Марал. Қазақстан мен Өзбекстанның іскер азаматтары таңертеңнен бастап тәуелсіздік сарайына жиналып жатыр. Мұнда Өзбекстанның кәсіпкерлері барлық келушілер назарына өзінің өндірістік және өнеркәсіптік тауарларын паш етті. Одан кейін форумға шақырылған 500-ге жуық бизнесмен B2B түрінде ұйымдастырылған кездесулерге қатыса бастады. Олар негізінен автокөлік, азық-түлік, химия, өнеркәсіптік тауарларды импорттау төңірегінде әңгіме өрбітті. Нәтижесі де жоқ емес. Форум аясында құны 1 миллиард теңгені құрайтын 75 шартқа қол қойылады деп жоспарланып отыр. Екі ел арасында автокөлік, ауыр техника мен автобус құрастыру туралы келісім жасалды. Оған өзбектің GM Өзбекистан, Сам автосында кәсіпорындары мен қазақстандық Аллюр компаниялар тобы қатысты. Және де сауда секторына тоқталатын болсақ, мұнда да 10 шақты келісімге қол қойылады деп күтіліп отыр. Мысалы келтіретін болсақ, Узагро экспорт компаниясы мен отандық Афрукт серіктестігі арасында жеміс, көкөніс өнімдерін жеткізу туралы шарт жасалды. Сондай ақ тоқыма, фармацевтика тауарлары мен құрылыс материалдарын импорттау бойынша келісімдерге қол қойылады деп жоспарланып отыр. Және де Өзбекстан тарапы елімізге химия тауарлары, электротехника, шарап, тері, аяқ киім жіберуді көздеп отыр. Ал Қазақстан көрші мемлекетке алюминий қорытпасы мен металл прокатын сатуға ниетті. Бұл жобалардың құны шамамен 30 миллион долларға тең болады. Ал дәл қазір осы Қазақстан-Өзбекстан бизнес-форумының қорытындылары жайлы ақпарат беру үшін менің жаныма Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Әлтаев Нұржан Бауыржанұлы мырза келіп отыр. Сәлеметсіз бе, Нұржан Бауыржанұлы. Жалпы осы форумды өткізудегі сіздердің көздеп отырған басты мақсаттарыңызға тоқталып кетсеңіз. Бүгін Қазақстан бизнесі және Өзбекстан бизнесмендері үшін өте маңызды күн. Өйткені біздің ойымызша мынау қазір біздің экономикалық қарым-қатынастың жаңа бір кезеңі басталды деп айтуға болады. Бүгін осындай үлкен бизнес форум бірінші рет Қазақстан мен Өзбекстан бизнесінің арасында осы Астана қаласында өткізіліп отыр. Бұның аясында 200-ден астам Өзбекстан кәсіпорындары осында келді. Біздің жақтан 500-дей жаңағы кәсіпорындар, бизнесмендер осыған қатысып отыр. Өте үлкен маңызды бүгін келісім шарттарға қол қойылып отыр. Осы визиттің аясында қазір жаңа 90-нан астам келісім шартқа қол қойылды. Сонымен қатар осы бизнес форумның қазір аяғында тағы да 10 келісім шартқа қол қойылатын болады. Ол оның ішінде мынау автомобиль завод құрастыру, жаңа заводын қою біздің Аллюр авто мен Өзбек автосанават компанияларының арасында жаңа GM автомобильдерді осы жерде жаңа өндіріп шығару. Екінші үлкен жаңағы келісімшарт қол қойғаны ол біздің фармацевтикалық компаниялардың арасында мынау Ташкент қаласында үлкен сауда үйі жаңа құрастырылатын болады. Сол сауда үйі арқылы біздің Қазақстаннан шығып жатқан мынау дәрі дәрмек сол Өзбекстан нарығында сатылады. Екінші сауда үйі фармацевтикалық жағынан ол Шымкент қаласында жаңа бізден шықпайтын дәрі-дәрмектерді сол Өзбекстаннан алып келіп сол сауда үйі арқылы жаңа жұмыс жасалатын болады. Көптеген біз қазір енді бұл мүмкіншілік бізге өте жақсы, өйткені Қазақстанның жанында үлкен нарықтар бар. Ол Ресей Федерациясының нарығы, Қытай Республикасының нарығы. Ол жаңағы бізсіз Өзбекстан кәсіпорындары ол нарықтарға шығу қиындау болады. Өйткені Ресей Федерациясымен біз бір одақтамыз, Қытай Республикасы бәрі енді бізге жақынырақ Өзбекстанға қарағанда. Сондықтан біз енді Өзбекстан кәсіпкерлерімен, Өзбекстан бизнесмендерімен кооперацияларды құрып, бірінші жаңағы мынау бірлесіп предприятияларды, мынау кәсіпорындарды құрастырып, сөйтіп сол нарықтарға бірге шығуымыз керек. Сол бойынша бүгін өте үлкен мынау қарым қатынас орнап отыр. Нұржан Бауыржанұлы, сіздің жобаларыңыз өте керемет екен. Сіздердің ісіңізге сәттілік тілейміз. Thank you.
рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, былтыр екі ел арасындағы тауар айналымының көлемі 1,5 миллиард доллардан асқан. Сарапшылар алдағы 3 жылда бұл көрсеткіш 5 миллиард долларға жетуі әбден мүмкін деп отыр. Бүгінгі кездесуде бұл мақсатқа қол жеткізуге айтарлықтай серпін береді деген ойдамыз. Ал әзірге мендегі бар ақпар осы. Марал, сөз тізгін өзіңізде. Рахмет. Қазақстан-Өзбекстан бизнес-форумының барысы жайлы баяндаған әріптесім Дариға Ташенова.